километр, білесіз, өзі 2 жолақты. Оны қазір көлік санының артуына байланысты, қаланың Шанхай бетіндегі ең үлкен көшелердің бірі. Жоба бойынша 4 жолақты, 2 жағынан жарық шамдармен қамтамасыз етілген автотұрақтар, сосын жаяу жүргіншілер жолдары қаралатын болады жоба. Ұзындығы 3,3 километр. Мосттан бастап, көпірден бастап, Қорқыттың аяғына дейін. Қорқыт көшесінің аяғына дейін. Енді бұның біздің қабылдап отқан шешіміз аймақ басшысының тапсырмасы сәйкес бізде енді қазір қаламыздың барлық кіреберіс жолдар бәрі жасақталды, дайындалды, жүргізіліп жатыр. Соның ішінде мына Жаппасбай көшесі. Бұл енді мына жақта Түркістан облысынан кіреді, мына жақтан Жезқазған, Ұлытау облысынан келеді. Сондықтан осыны байланыстырып жатқан біздің негізге қала кіретін үлкен күре тамыр көшеміз. Бұны енді 2 жолақтан тұрған, осыны реконструкция жасап, 4 жолаққа жасап. Яғни жаңа өзіңіз баяндап отқандай, жарық шамдары болады, жаяу жүргіншілер болады. Ені бізде 14 метр болады. 14 метр. Бұның бойында автотұрақтар қаралды ма екен? Автотұрақтар бар. Жаяу жүргіншілер жолы бар. Автотұрақ обязательно болу керек. Жарық шамдар қаралды жобаға. Сосын бұл жерде мен өзім жобалаушы мекемеге өткен жол тапсырған. Мынау енді Мөлтек ауданының ортасын жүріп баратқан, екі жақта да көп қабатты үйлер. Бұл жерде мынау жаяу жүргіншілерге пешеходный дорожканың бір арнайы бір моменттерімізді қарауымыз керек. Бұл жерде екі жолдың ортасында болғасын да тұрғын үйлер көп қабатты. Көп халық, балаларымыз жүреді, көп халық қатынайды. Сондықтан осы жерде екі жерден деп айтқам осы пешеходный бір переходтың мәселесін дұрыстап қарауды. Арнайы жаңа бағдар шамды қойып, арнайы өздерінің жаңа жол кедергілерін қойып, арнайы жаңа знактарымызды прям жақсылап шығаруымыз керек. Осыны біз жобаға енгізу керек.